Сәлем, достар! Байланыста тағы да Төленбай Мейірман. Біз қазір Binance биржасы беріп жатқан 250 долларды алуды үйренетін боламыз. Егер алдыңғы видеоны көрсеңіз, онда сіз Binanceға регистрация жасадыңыз және де верификациядан өттіңіз. Одан кейін өзіңіздің телефоныңызға Binance приложениесін жазып алдыңыз. Енді қазір біз Binance приложениесіне кіреміз. Мына жерде сіздің аккаунтыңыз. Қорқатын ештеңе жоқ, бұл Binance'та қалыпты жағдай, ертең көздеріңіз үйреніп кететін болады. Енді өте маңызды нәрсе, егер де сіз Binance биржасына бұрын регистрация жасап қойсаңыз, онда сіз 5 долларды алмайсыз. Бірақ осы конкурсты адамдарға тарату арқылы сіз әр адамнан 5 долларды табыс ретінде таба аласыздар. Сол үшін де қазірден бастап сіздер осы әрекеттерді жасасаңыздар, сіздер де табыс таба аласыздар. Енді ол үшін не істейміз? Мына қараңыз, жоғары жақта баннер ауысып жатыр, иә, оңға қарай, солға қарай. Осы жерде тұрған ең бірінші баннер, 15-шідегі біріншісі, міне. Өзіңіздің достарыңызды шақырып, приз ал деген осы сары баннерді басасыз. Енді мына жерде жазылған жазуды оқып шықсаңыздар, негізі барлығы түсінікті. Binance компаниясы әр шақырған адамға немесе әрбір регистрация жасаған адамға 5 доллардан сыйлыққа беретін болады. Мына жерде 5 BUSD деп тұрған 5 доллар. 1 доллар 1 USDT-ға тең. Енді қараңыздар, сіздер өзіңіз бұл платформаға регистрация жасайтын болсаңыздар, 5 долларды иеленесіздер. Сіздің жасаған регистрацияңыздан кейін осы адам осы ақпаратты біреумен бөлісіп, сіздің рефералыңызбен біреу тіркелетін болса, ол адамда 5 доллардан алатын болады. Сіз әр адамнан өзіңіз 5 долларды тағы да табыс ретінде таба аласыз. Мысал ретінде қараңыздар, егер де сіз 3 адам шақыратын болсаңыз, сіздің табысыңыз 15 доллар. Егер де сіз 5 адам сіздің рефералыңызбен тіркелетін болса, онда 25 доллар. Тура осылай 50 адамға тіркелетін болса, 250 долларды сіздер ала аласыздар. Тегіннен тегін, ешқандай вложение жасамай-ақ. Ол адамдардың өздері де әрқайсысы регистрация жасап, верификациядан өткен үшін 5 доллардан иеленіп отыр. Бұл конкурстың, акцияның уақыты шектеулі, 29 август пен 9 сентябрь аралығында. Бізде тек қана бір апта уақыт қалды. Сол үшін де тез-тез кірісіп, осы ақпаратты таратыңыздар. Әрине, алдағы уақытта көре жатармыз. Мына жерде айтқан екен, Binance мүмкін бұл конкурсты ары қарай ұзартуы мүмкін деп. Енді қатысу үшін не істейміз? Мына жерде принять участие деген кнопканы басасыздар. Сіздің бетіңізге успешно тіркелді деген сообщение келеді. Одан кейін төмен қарай түсіреміз. Мына жерде менің рефералкам тұр. Өзіңіздің рефералды сілтемеңізді алатын боласыз. Міне, реферальная ссылка деп тұр. Соны көшіріп аласыз. Көшіріп алдыңыз. Осы сілтемемен адамдарға тарататын болсаңыз, әрбір сіздің сілтемеңізге тіркелген адамнан сіз 5 доллар табыс таба аласыздар. Түсінікті болды деген ойдамын. Ары қарай жалғастырамыз. Мына жерде ақпараттардың барлығын оқып шықсаңыздар болады. Енді көп адамдар сұрауы мүмкін, ақшаны қалай шығарамын, қашан дайын болады, ақша сразу түсті ме деп. Біз бұл беріп жатқан бонустарды осы акция біткеннен кейін ғана ала аламыз. Яғни 9 сентябрь күні аяқталуы мүмкін, немесе ары қарай ұзартуы да мүмкін. Тағы не бар айтылатын мына жерде? Басқа ештеңе жоқ, сіздерге түсінікті деген ойдамын. Енді қанша адам тіркеліп жатқанын көріп отыру үшін былай жасаймыз. Принять участие деген басамыз. Төмен қарай түсіреміз. Расширенные настройки деп тұр. Соны басып кіретін болсаңыздар, мына жерде сізде қанша адам тіркелгенін көрсетіп тұр. Мына жерде 45 деп көрсетіп тұр, көрдіңіздер ма? Друзья деген жерде 45 болып тұр. Осы 50 болған кезде мүмкін ары қарай жалғастыра берсеңіздер болады, бірақ 50 адам тіркелген кезде сізге 250 доллар түсетін болады. Енді достар, қалай рассылка жіберу керектігін көрсетемін және де бұл ақпаратты адамдарға қалай жіберу керектігін сіздерге көрсететін боламын. Ол үшін мен жіберген хабарламаны Телеграмға кіреміз. Мына Бизнес Безумец деген менің каналыма кіресіздер да, жоғары қарай көтеріп, бірінші хабарламаны көшіріп аласыздар. Міне, скопировать, көрдіңіздер. Избранныйға келесіздер. Избранныйға келіп қоясыздар. Бұл бірінші жіберетін хабарламаңыз. Екінші, қайтадан каналға кіресіз, Бизнес Безумец каналына келесіздер. Төмен қарай түсіресіздер да, мына хабарламаны көшіріп аласыздар. Бұл бізде екінші сообщение. Избранныйға келеміз, мына жерге қоямыз. Үшінші қадам, қазір қайтадан каналға кіреміз. Міне, мынау инструкция. Осыны көшіріп аламыз да, осыны жаңағы избранныйға әкеп қоямыз. Мына хабарланы оқып шықсаңыздар, біздің жасап жатқан әрбір іс-әрекетімізді рет-ретімен көрсеткен. Енді мына жерде менің рефералды сілтемем тұр, көрдіңіздер. Осыны өзгерту керексіздер. Оны өзгерту үшін қалай жасаймыз? Мынаны басып тұрамыз, изменить деген басамыз. Жоғары қарай көтереміз. Қай жерде сілтеме тұр? Міне, мына сілтеме тұр. Осыны былай белгілеп өшіріп тастаймыз да, жаңағы Binance'қа қайтадан кіреміз. Өзіміздің рефералды сілтемемізді аламыз. Принять участие. Төмен қарай түсіреміз. Міне, мынаны көшіріп аламыз да, мына жерге кеп қоямыз. Міне, мына жерге қоясыз. Осы сіздің рефералды сілтемеңіз. Жібереміз. Енді хабарламаны дайындап қойдық. Адамдарға рассылка жібереміз. Қазір мен сіздерге WhatsApp'тан рассылка жіберуді көрсетемін. WhatsApp'қа кіреміз. Жоғарыда рассылка деп тұр, соны басамыз. Новый список деп таңдаймыз. Міне, мен қарасаңыздар 250-244 адамды белгіледім. Енді создать кнопкасын басамыз. Жасалды. Мына жерге хабарлама жіберсеңіздер болады. Мен қазір ең бірінші аудио жіберетін боламын. Өйткені бірден спам болмас үшін аудио жіберемін. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Менің есімім Мейірман Төленбай. Қазір мен сізге керемет мүмкіндікпен бөліскім келіп отыр. Ешқандай да өтірік обман нәрсе емес, сондықтан да оқып шығыңыз. Төменде қазір сізге хабарлама жіберемін. Сол жерде барлығы түсінікті болады деген мен аудиомен жіберемін бірінші. Одан кейін сізде аудио жібергеннен кейін екінші сообщениені жібересіз. Екінші сообщение, қараңыздар, қайсы екенін көшіріп көрсетемін. Міне достар, қарасаңыздар, мен аудионы жібердім. Енді қайтадан Телеграмға кіремін. Избранныйда тұрған сообщениенің ең біріншісін көшіріп аламын. Міне, осыны көшіріп аламын. Скопировать. Осыны жіберемін. Міне, 256 адамға бірден хабарлама кетті. Енді келесі хабарлама адамдар көргеннен кейін плюс жібереді, кері байланыс жібереді, жасайтын болса айтады, не бұл, қалай істейді сұрайды. Одан кейін барып мына екінші хабарламаны жіберемін. Міне, скопировать етіп екіншісін жіберемін. Вставить етіп мына жаққа жіберемін. Жібергеннен кейін адамдар тағы да сұрайды, ары қарай интерес болып жатса жауап береді. Жауап бергеннен кейін үшінші хабарламаны жіберемін. Міне, мына жерде уже сіздің рефералды сілтемеңіз тұр, және де инструкция тұр. Одан кейін осы хабарламаны жібергеннен кейін уже адамдарға түсінікті болады. Сұрақтар болатын болса, ортақ чатқа қосылыңыздар. Ортақ чатта сіз де қосылыңыз. Ортақ чаттың ішінде талқылаулар болады, сұрақтарға жауап береміз, бір-бірімізге көмектесеміз. Және де осы табысты тапқаннан кейін, барлығымыз 250 долларды алғаннан кейін, енді осы капиталды қалай көбейту керек, қалай одан да көп табыс табуға болады, 1000, 2000, 5000 долларды қалай табуға болатындығын мен Бизнес Безумец каналымда сіздерге айтатын боламын. Сол үшін де Бизнес Безумец каналына міндетті түрде тіркелеміз, осы видеоның астында бар. Міне осылай біз 2 күннің ішінде 250 доллар табуға болатындай мүмкіндікті көрсеттім. Бар болған 50 адам регистрация жасайтын болса тегін, онда сіз 250 доллар табыс табасыз. Және де сіздің әрбір шақырған адамыңыз сіз сияқты 205 доллардан алады. Егер жасаймын дейтін болса, онда ары қарай тура осы іс-әрекеттерді қайталайды. Қиын ештеңесі жоқ, барлығы түсінікті. Сіздермен болған Төленбай Мейірман. Келесі кездескенше.